Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев елордасы Астана қаласын Нұр-Сұлтан қаласы деп қайта атау туралы жарлыққа қол қойды. Ол еліміздің әкімшілік аумақтық құрылысы туралы 1993 жылғы 8 желтоқсандағы Қазақстан Республикасы заңының 9 бабына сәйкес жүзеге асырылды. Жарлық ресми жарияланған күннен бастап қолданысқа енгізіледі. Әділет министрі Марат Бекетаев елорданы қайта атау туралы түзетулер атазанға толықтай сәйкес енгізілгендігін атап өтті және осы процедураның заңды қырлары туралы айтып берді. Әділет министрлігі Конституцияның 91 бабында көрсетілгендей Астананы қайта атау үшін референдум өткізу туралы жарлық жобасын әзірлеген. Бұл ұсынысты үкімет қаулы түрінде мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевқа жіберді. Заң бойынша мұндай жағдайда президент не оның өкілеттігін өзіне қабылдаған тұлға үш шешімнің бірін қабылдау тиіс. Біріншіден, мәселені парламенттің қарауына беруге. Екіншіден, мәселені республикалық референдумға шығаруға. Және үшіншіден, конституцияға түзетулер енгізу туралы ұсынысты қабылдамауға. Президент бірінші жолды таңдап, мәселені парламенттің қарауына берді. Өз кезегінде парламенттің қос палатасы ұсынысты бірауыздан қолдады. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев бүгін Түркістан облысына барды. Бұл оның мемлекет басшысы ретінде аймаққа жасаған алғашқы сапары. Халықпен кездесу барысында тұңғыш президенттің саясатын жалғастыра беремін деген Қасым-Жомарт Тоқаев өзі басындық беріп жұмысты күшейтетін бірнеше бағытқа жеке тоқталды. Арқада қыстың беті әлі қайта қоймаса күнгейде нағыз көктем. Қазақстан Республикасының жаңа президенті Қасым-Жомарт Тоқаевты Түркістанның ауа-райы да халқы да үлкен жылылықпен қарсы алды. Әсіресе президенттің алғашқы сапары осы өңірден басталғанына жергілікті жұрттың разылығын жүзінен аңғаруға болады. Қасым-Жомарт Тоқаев облыс халқымен жүздесу барысында ел үшін сындарлы сәтте елбасымен өзіне сенім білдіргендер үшін алғысын айтып, саясаттағы сабақтастықты жалғай беретінін жеткізді. Биылғы 19 наурызда көктемнің шуақты күнінде бәріміз еліміздегі тарихи оқиғаға куә болдық. Мемлекет болашағын ойлаған тұңғыш президентіміз маңызды шешім қабылдады. Осындай сындарлы кезеңде елбасын және мені қолдаған барша халқыма ризашылымды білдіремін. Біз биліктің ауысын тұрақты жағдайда жүзеге асырамыз. Мұндай жағдай дүниежүзі тарихында болмаған бұрын. Бұл ең алдымен елбасының парасаттылығын, кеңшілігін, сондай-ақ халқымыздың даналығын білдіреді. Біз әлемге өркениетті ел екенімізді танытып, үлгі көрсеттік. Осылайша халқымыздың саяси мәдениетінің жоғары екенін дәлелдедік. Бұл болашақ ұрпақ үшін үлкен үлгі өнеге. Елбасы айқындаған бағыт-бағдардың өзгермейтінін баршаңызға нық сеніммен айтқым келеді. Менің негізгі мақсатым елбасының стратегиялық бағытының сабақтастығын қамтамасыз ету. Мен оның ісін жалғастыра беремін. Түркістан тарихы барша қазақтың тарихы. Бұл киелі жерді Нұрсұлтан Назарбаев назарынан ешқашан тыс қалдырған емес. Ежелден ертүріктің бесігі атанған Түркістанның жекедара облыс атанғанына 9 ай толды. Осы уақыт ішінде Түркістан шынымен түледі. Елбасының бұл қалаға ерекше мәртебе беру туралы шешімі кездейсоқ емес. Түркістанды түлетіп, өркендету мәселесі әрдайым тұңғыш президентіміздің назарында болады. Ежелгі Түркістанның жаңғыру және жаңару даму жолымыздың дұрыстығын көрсетеді. Президент ретіндегі алғашқы сапарымның Түркістаннан басталғаны мен үшін аса маңызды. Қасым-Жомарт Тоқаев Қожа Ахмет Яссауи кесенесін аралады. Әзірет Сұлтан Қорық музейін жаңғырту жоспарымен танысты. 88 гектардан астам аумақты алып жатқан тарихи мәдени орынды туристер үшін тартымды ету мақсаты тұр. Сондай-ақ бұл жерде президентке Ұлы дала елі орталығының жұмысы баяндалды. Бұл орталық Атырау облысының Түркістанға деген тартуы. Нысан келер жылы пайдалануға берілмек. Қазақта асар деген әдемі дәстүр бар. Осы ретте еліміздің барлық аймақтары асарлатып, Түркістанды түлетуге атсалысып жатыр. Визит центр дейміз, орталығы бұны Жамбыл облысы қаржыландырып жатыр, биыл бітеді. Одан кейін сауда орталығына оны Мобитекс компаниясы өзінің инвестициясымен салып жатыр. Мынау амфитеатр Маңғыстау облысының қаржыландырып жатыр.
Шығыс моншасы Қызылорда облысы салып жатыр. Музыкальный фонтан Шығыс Қазақстан облысы. Мемлекет басшысына Конгресс холл мен медиа орталықтында құрылысы таныстырылды. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеевтің айтуы бойынша қала үш бағытта дамиды. Бірі жаңа қала, екіншісі кесене маңы, яғни мәдени рухани орталық, және үшіншісі ескі қаланы облыс орталығы деңгейіне шығару. Әсіресе жол. Қаладағы жолдардың тек 20%-не ғана тас төселген. Халықты таза ауыз сумен және газбен қамту мәселесі де жуық арада шешімін таппақ. Газдандыру мәселесін биыл қолға алып отырмыз. Биылдың өзінде 11 жоба газдандырумен іске асатын болады. 28% биыл газдандырады қала, келесі жыл 100% деп отырмыз. Іске сәт, Түркістан деген киелі жер, елбасының жеке бақылауында, сондықтан жұмысы дұрыс. Мемлекет басшысы барған тағы бір нысан жақында ғана тұсауы кесілген облыстық жастар ресурстық орталығы. Қасым Жомарт Тоқаев орталықта жастарға қызмет көрсету, еріктілер клубы, жас сарбаз, тілдер мектебі және STEM жобаларымен танысты. Сондай ақ Түркістан хаб, коворкинг орталығының резиденттерімен кездесті. Бүгінгі таңда орталық бір мезетте 400-ге жуық жасқа түрлі қызмет көрсете алады. Мұндағы жастар Түркістанға туристер тарту бағытында түрлі жұмыстар атқарып жатыр. Мемлекеттің қамқорлығын сезінген жастар осы жерде алғысын жеткізді. Жасым 23-де, есімім Ұлдана. Бір ұлым бар. Жас отбасымыз, жұбайымыз екеміз мемлекеттік қызметте жұмыс жасай отырып, жастар жылы аясында мемлекеттік бағдарламаны іске асыру мақсатында біз бір бөлмелі тұрғын үйге қол жеткіздік. Бұл Түркістан облысының жастары үшін үлкен мүмкіндік деп ойлаймын. Осы орайда осы мүмкіндікті пайдалана отырып, тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа және сізге алғысым шексіз. Биыл Түркістан қаласының 1500 тұрғыны қоныс тойын тойлайды. Мұнда нұрлы жер бағдарламасы бойынша 26 көпқабатты үй салынып жатыр. Мемлекеттік бағдарламаның орындалу барысы мемлекет басшысына баяндалды. Мына жерде үй кезегінде тұрған азаматтардың саны ең көбі Түркістан қаласында 8680 азамат тұр. Соның ішінде 1459 көп балалары аналар. Қарапайым халықтың қарапайым мұқтаждықтарын орындау. Бүгін Қасым Жомарт Тоқаев бұл міндеттерді шешумен мемлекет айналысып келді, айналыса да береді деді. Сондай-ақ мемлекет басшысы жұмыс барысында өзі назар аударатын бірқатар мәселені жеке атап өтті. Ол әділетті қоғам құру. Бізге заңның үстемдігі қажет деді Тоқаев. Тағы бір басты қағида. Бұл әділ әрі тиімді мемлекеттік қызмет. Орталық және жергілікті органдардың басшыларына қатысты орынды шағым түскен жағдайда олардың бәрі жазаланатын болады. Сондықтан басшылар халықпен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеуі қажет. Жылына бір рет ұйымдастырылған есеп беру кездесулері бұл көз бояушылық. Бұл ашық айту керек. Халықпен күн сайын бірге болып, қоян-қолтық жұмыс істеу керек. Осы мәселеге байланысты бұл салада көп жұмыс істелді. Оны әрі қарай жандандыра түсу қажет. Жемқорлықпен күрес күшейе түседі. Ысырапшылдыққа мемлекеттік деңгейде тосқауыл қоюымыз қажет деді президент. Үкімет пен әкімдерге орталық және жергілікті жерлерде өткізілетін имиджілік іс-шараларды күрт азайтуды тапсырды. Бүгін киелі Түркістан жерінде мемлекет басшысы қазақтың болашағы үшін тағы бір қажетті ой айтты. Ол мықты жастар саясатын жүргізу. Қасым Жомарт Тоқаев облыс жұртшылығының алдында үш тармақтан тұратын президенттік ұстанымын жариялады. Ең алдымен сабақтастық, яғни елбасы саясатын жалғастыру. Сабақтастық жоқ жерде тұрақтылық болмайды. Тек дағдарыс, тіпті жанжал, қақтығыс қана болады. Бұл бүкіл әлемнің дәлелденген тарихи тәжірибесі. Екінші ұстанымым бұл әділеттілік. Әділеттілік жоқ, қоғам ешқашан дамымайды. Тек қана қиыншылық, тауқымет құлдыра болады. Үшінші ұстанымым үлгерілеу. Қазақстан бәсекелестікке толы әлемде тек қана алға жылжуды көздейді. Түрленген Түркістан өңірдің бүгінгі келбетіне келетін сөз тіркесі осы. Өзінің жаңару кезеңін басынан өткер жатқан жерде бүгін ұлт үшін ұлы міндеттер айтылды. Ол бірлік пен даму. Қазір Қазақстан жұрты осы идея төңірегінде жұмылса деген тілек бар. Ал қасиетті Түркістан жерінде айтылған тілек орындалса керек. Жамар Қабаев, Еділ Ермекбаев, Асхат Әзіретханов, хабар 24, Түркістан облысынан.
Мемлекет басшысының оңтүстіктегі сапары Шымкент қаласында жалғасты. Қасым-Жомарт Тоқаев әуелі шаһарда бой көтерген жаңа әкімшілік іскерлік орталыққа аялдап, оның жұмысымен танысты. Ізінше қаладағы ірі тігін фабрикасына арнайы барды. Сапардың соңында қаладағы жаңадан ашылған медициналық мекеменің жұмысымен жеке танысты. Әріптесім Дастан Сейілханұлы рет-ретімен баяндасын. Шым шахардың шырайын келтіріп, келбетіне көрік қосқан аумақ осы. Қазір мұнда құрылыс жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Шымкенттің жаңа әкімшілік іскерлік орталығында әлеуметтік нысандар мен тұрғын үй кешендері бой көтеруде. Тақтайдай тегіс жолдар төселіп жатыр. Инфрақұрылымда бірде жақсарып келеді. Қаланың жаңа келбетін қалыптастыруға Қазақстанның тұңғыш президенті септескен. Сондықтан шаһар билігі мұндағы ең ірі даңғылға Нұрсұлтан Назарбаевтың есімін беру туралы шешім қабылдады. Елбасы пәрменмен былтыр Шымкент қаласы еліміздегі үшінші мегаполис атанған еді. Халық саны миллионнан асқан шаһардың адымы алшаң қазір. Өркен жайған өңірге бүгін мемлекет басшысы жұмыс сапарымен келді. Қасым-Жомарт Тоқаев әуелі әкімшілік іскерлік орталығында жүзеге асып жатқан жобалармен танысты. Самұрық-Қазына қорынан адия деген конкурс. Берде где-то 500-дей пәтер. На Отаустрой деген компания соқты, 1,5 үйлерін бәрі біткен. Қазір осы шағын ауданды қазір дамытыламыз. Әкімшілік іскерлік орталық 20 гектардан астам аумақты алып жатыр. Қазір мұнда 47 тұрғын үй бой көтерген. Шамамен 3000-ға жоқ пәтер қолданысқа беріліпті. Жеке инвесторлардың көмегімен 14 баспана салынған. Объявили конкурс на 5 дорог. Всего будет 13 дорог. Общая стоимость это 10 миллиардов. Плюс на коммуникации тоже есть. Жерде енді 70-80 мың жоқ халық тұрады деп жоспарлап отырмыз. Қазір қала солтүстік батысқа қарай дамып жатыр. Мегаполиске жаңадан қосылған Тұран шағын ауданында осы күні 4000-ға жуық адам тұрады. Шаһар билігі мұндағы тұрғындардың тұрмысын тіктеу үшін бірнеше жобаны жүзеге асыруды көздеп отыр. Осы тұста Шымкент Сити шағын қалашығы да іргесін қалауда. Қазіргі уақытқа дейін 2000-ға жуық пәтер қолданысқа берілген екен. Жаңа үйлер бірінші кезекте жағдайы жұтаң көп балалы отбасыларға үлестірілген. Тұрғын үй кешендерінің маңында мектеп, бөбекжай және емханалар да салынады. Жаңадан солтүстік ақша аудандар бәрі барлығы ойластырылған өте жоғары дәрежеде солып жатыр. Автобустар жаңарып келе жатыр, көліктер қала тазарып, көркейіп, әдемі болып келе жатыр. Соның бәрі бізге қазір ұнап жатыр. Биыл жасар жылы көркейіп жатырық біз білім алып жатырық. Осы Қазақстан еліне елбасына үлкен алғыс айтамыз. Өңірде өнеркәсіпте өркендеп келеді. Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасымен шағын және орта бизнес өкілдеріне қолдау көрсетілуде. Қалада қарымын күшейткен кәсіпорындар жетіп артылады. Солардың біріне мемлекет басшысы барып, өндіріс орнының әлеуетімен танысты. Высокотехнологично такое. Из нефтепродуктов делается. От нуля цикл. Смета и до последнего, до упаковки. Шымкенттегі бұл мақта комбинаты отандық жеңіл өнеркәсіптің көшбасшысы атанған. Тұрмыстық тоқыма бұйымдарын әзірлейтін фабрикада 650 адам еңбек етеді. Әртүрлі сападағы кілемдер. Тігін фабрикасы дайын өнімдермен ішкі нарықты толықтай қамтамасыз етіп отыр. Одан бөлек отандық бұйымдарды кәрі құрлықтағы бірнеше мемлекетке жөнелтіп жатыр. Тымыд аумағында да кең сұранысқа ие. Сондықтан фабрика басшылығы алдағы уақытта өнім көлемін ұлғайтып, кәсіпорынның қуаттылығын арттыруды жоспарлап отыр. Ендігі біздің жоспарымыз только Министерство обороны емес, пограничный службалармен, МВД охранные агентстволармен жұмыс істеп, оларды қамтамасыз етуге дайындалып отырмыз. Сапар соңында мемлекет басшысы қалада жаңадан ашылған медициналық орталыққа да барды. Заманауи емхана озық үлгідегі құралдармен жабдықталған. Ерекшелігі сол, медициналық бұл мекеме халықаралық додаларда бақ сынайтын спортшыларды алдын ала тексерістен өткізе алады. Олимпиада комитетінің тығыз байланыста болуы, солармен бірге Шымкент қаласында алғашқы болып, спорттық медициналық орталығын ашты. Бұл нысан мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынған. Орталықта 140 дәрігер жұмыс істейді. Шымкент қаласында орталықта тұратын 35 мың халықты емханаға тіркеп, соларға тегін медициналық кепілдендірген көмек көрсетеміз біз.
Тегін, бір ауысымда 300 адамға арналған, яғни қызмет көрсету орталығы. Бізде көптеген бағыттар бар, соның бірі өндірістегі медицина. Промышленная медицина дейді, ол өндіріс жағдайында кәсіп орындарда смена алдында тексеру, ол жердегі жедел жәрдем көрсету, эвакуация жасау, ол осындай қызметті түрлер жасалынады. Бір сөзбен айтқанда, Шымкент қазір қарыштап дамып жатыр. Ал Қазақстанның тұңғыш президенті пәрмен берген жобалар біртіндеп жүзеге асуда. Дастан Сейілханұлы, Өмірбек Ізімов, Бақытбек Нұртаев, президент телерадио кешенінің көмегімен, Хабар 24, Шымкент. Үкімет басшысы Асқар Маминнің Алматы облысына жұмыс сапары басталды. Премьер-министр алдымен Панфилов ауданында болып, мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша көктемгі су тасқынының алдын алу мәселелерін пысықтады. Бұдан бөлек, Нұр жолы өткізу пунктінің Қорғас шекара маңы ынтымақтастығы халықаралық орталығының және Қорғас шығыс қақпа арнайы экономикалық аймағының жұмысымен танысты. Ардақ Айбарұлы әңгімелесін. Үкімет басшысы Қорғас өзенінде салынып жатқан селден қорғаныс нысандарын аралап жағалауды нығайту жұмыстарымен танысты. Бұл мақсатқа 30 миллиард теңге бөлінген. Қазір соның 8,8 миллиард теңгесі игерілді. Оған 5 шақырымдай жағалау нығайтылып, Басқұншы ауылымен Достық гидроторабына дейінгі автожол жөнделді. Бүгінде жалпы ұзындығы 40 шақырымдық Шұқырбұлақ Қазангөл жолы жасалып жатыр. Қазақстан мен Қытай Халық Республикасының шекарасындағы Нұр жолы өткізу пункті өткен жылы ашылды. Ол толық қуатымен жұмыс істей бастаған кезде күніне 2,5 мың жүк көлігін өткізе алады. Бұл нысан болашақта 700-ге жуық адамды жұмыспен қамтамасыз етіп, қазынаға 300 миллиард теңгеден астам түсім түсіруге мүмкіндік береді. Нұр жолы өткізу пункті ашылған 6 айдың ішінде мемлекеттік бюджетке 7 миллиард теңге түсім түсті. Алдағы уақытта 3 есеге артады деп күтеміз. Ал Қорғас шығыс қақпа арнайы экономикалық аймағы жобасын жүзеге асыруға 77,3 миллиард теңге жұмсалды. Бизнес үдерістер түгелдей автоматтандырылған. Мұнда болашақта 100 шақты ірі кәсіпорын орналасады. 2018 жылы, 2017 жылы салыстырғанда бізде жүк көлемі 1,5 есе өсті. Биыл 2019 жылы біз тағы да аз дегенде 1,5 есе жүк көлемі өседі деп күтудеміз. Күнделікті біз 5-6 контейнер пойызын тиеміз. Аумағы 560 гектар жерді алып жатқан Қорғас шекара маңы ынтымақтастығы халықаралық орталығы күніне 5,000 адамды қабылдай алады. Қазақстан мен Қытайдың шекаралас аймақтарын дамыту және инвестициялық ахуалды жақсарту мәселесінде бұл халықаралық орталық маңызды рөл атқарады. Мұнда аумағы 3500 шаршы метрлік жүк өткізу терминалы жұмыс істеп тұр. Көлік инфраструктурасына 489 миллион теңге құйылған болатын. Оның ішінен 26 туристер мен келушілерді тасымалдайтын автобустар, 30 такси және 17 жүк көлігі сатып алынды. Бұдан бөлек Қытай аумағында бізде 6 жүк қабылдайтын пунктлеріміз бар. Премьер-министр Қорғастағы бірқатар сауда орындарын аралап көріп, халықаралық орталықтың басшыларына инвестициялық ахуалды барынша жақсартуды тапсырды. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Елорданы сарыарқа төріне көшіру, оны әлемдегі ажарлы астаналардың қатарына қосу елбасының ерен еңбегі. Бас шаһарға тұңғыш президенттің есімін беру сол есіл еңбектің есесі. Парламент мәжілісінің депутаты Бақытбек Смағұлдың пікірі осындай. Қазақстанда елді мекендердің атын тұлғаның атына ауыстыру, өзгерту ол бір тосын жаңалық емес. Мысалға жыр сүлейі Жамбылдың атымен тұтас бір облыстың аталып атқан бар. Онда қазір таңда жамбылдықтар деп атайды. Тұрғындар өздерін-өздері. Одан мына Сәтбаевшылар, Сәтбаевтан абайлықтар дейді. Сондықтан да осы тәуелсіздік таңында ең алғашқы күннен бастап тұтас бір ұлттың санасын өзгертіп, өз болашағымызды өзіміз жасай алатынымызға кәміл сендіріп, қиын қыстау шақта астананы сарыарқа төріне көшіру ол елбасының үлкен ерлігі десек болады. Елбасы мен Елорда біте қайнасқан ұғым. Сондықтан астананы Нұр-Султан деп өзгерту көптің көкейінде жүрген тілек қисынға келетін ниет. Парламент мәжілісінің депутаты Дархан Мыңбайдың пікірі осындай. Бұл қаланың іргетасынан бастап бәрін тұрғызған елбасы. Сондықтан да елбасы мен астана біте қайнасып кеткен ұғым екенін екінің бірі біледі. Оның үстіне астана атауын берген, яғни жаңа осы топонимикалық бастаманың авторы да елбасы болатын. Біздіңше бір-біріне синоним сияқты, бір-бірін толықтыратын ұғымдар дүниежүзінің картасына түссе,
шын мәнінде бұл қазақ үшін, қазақстандық үшін мақтаныш емес пе? Елбасы Нұрсұлтан есіміне әлемдік бір жаңа мағына беріп, мән берген тұлға. Сондықтан да біз мынау Астана брендін қазір көп айтамыз. Оны жасаған елбасының шынында көптеген қажырлы, қайсарлығы, табандылығы және халқымыздың береке бірлігі. Нұрсұлтан Назарбаевтың сарабдал саясаты мен даралығын бағалау Қазақстан халқының еншінде, ал халықтың даналығы өз ұлтын дүниежүзіне таныта білген президенттің құрметтеуінде жатыр. Бұл парламент мәжілісінің депутаты Бақытгүл Хаменованың пікірі. Расында да Қазақстан мемлекетін әлемдік аренада танымал айналдырған елбасының еңбегін ешкімде жоққа шығара алмайды. Бұған дейін де мен азаматтық көзқарасымды айттым, айтып та жүремін, айтамын да. Қазақ елінің барлық құрметіне лайық тұлға елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы. Ендігі міндет елбасының өзі айтқандай, балталаса да бұзылмайтын бүгінгі таңда бірлігімізді одан әрі нығайтып, елбасы белгілеп берген межеден түспеуіміз басты біздің санамыз болып саналады. Елордаға Нұрсұлтан атауын беру бұл жан-жақты ойластырылған әрі дұрыс шешім. Нұр Отан партиясының хатшысы Фархат Қуанғанов осылай дейді. Ол әлемде шаһарларға көшбасшылардың есімін беру дәстүрі бұрыннан бар дейді. Это очень важный исторический момент, который бүгін мемлекет басшысы Елорда атауын тұңғыш президент елбасы құрметіне өзгерту жөніндегі жарлыққа қол қойды. Бұл тарихи шешім. Елорданы Қазақстан халқының егемендік пен мемлекеттілік туралы ғасырлық арманын жүзеге асырған, қиын кезеңде жауапкершілікті өз мойнына алған тұлғаның есімімен атаудың кейінгі ұрпаққа, кейінгі басшылар мен саясаткерлерге жол сілтейтініне кәміл сенемін. Ал талдықорғандықтар елорданың Нұрсұлтан болып өзгеруі елбасыға деген құрметтің белгісі дейді. Біз текті халықтың ұрпағымыз, сол себептен елбасымызға қандай сыйлық болса да мерейлі нәрселер жасықта артық емес деп ойлаймын. Астана қаласын Нұрсұлтан Әбішұлының атын беруге лайық деп ойлаймын. Мен оған өте қуаныштымын. Өйткені ол кісінің өзінің осы әлдейлеп баптап кәдімгідей әр жағдайды қолынан өткізген осы Астана қаласы болады. Сондықтан енді өзі салып, өзі сондай дәрежеге жеткізген қала Нұрсұлтан Әбішұлының атында болғанына мен қолдаймын, дұрыс деп есептеймін. Әз Наурыз мұқым әлемді әспеттеліп жатыр. Түбі бір түркі елдерін айтпағанда мерекелік думанының дүбірі қарт құрлықтан да естіледі. Франциядағы көңілгүйді әріптесім Жансұлу Дүйсенәл жеткізсін. Франциядағы қазақ диаспорасы әрі үш жолақты елге келген бауырларымыз Абдул Самет Алтайдың үйіне соқпай кетпейді. Өйткені олар үшін осы шаңырақ құтты мекен. Қазақ даласын аңсағандар, мұрасын сағынғандар тәуелсіз елдің байрағына тәу етіп, домбыра тартып, ұлттық киімдерді қызықтап, түрлі жәдігерлерге құрметпен қарайды. Пәкістанда туып, Түркияда өскен Абдул Самет аға 30 жыл бұрын Францияға қоныс аударған. Бірақ түп отаным Қазақстан дейді. Бүгін Наурыз мерекесіне орай жайылған дастарханға Парижге таңсық тағамдар қазы қарта қойылған. Шекара асып келген асқа тәбеті тартқандар ата мекеннен сыбаға келгендей шаттанды. Сары далалдан табақ тартылғандай күй кешті. Қазақстанның жаңағы қазақтың қолынан тігілген заттар, жаңағы қазақтың тамақтары барлығы ұмытылмаған. Атадан балаға қай жерде жүрсе де мирас болып келе жатқан нәрсе екендігіне көзіміз жетіп отыр ғой. Сондықтан біз Париждің ішінде, төрінде, бір осы үйдің ішінде бір Қазақстанда отырғандай сезініп отырмыз өзімізді. Кеңес дәуірі кезінде Наурыз мейрамы Қазақстанда да, Түркияда да тойланған жоқ. Бірақ Абдул Самет Алтай әлгі шектеулерге қарамастан көктем мерекесін атап өтіп келген. Біз бала күнімізден білеміз. Бала күнімізден 1953-54 жылдар Түркияға көшіп келді ғой қазақ диаспорасы, қазақтар ғой. Сол жерде тұрғанда біз жақсы білеміз, үлкен ағаларымыз, аталарымыз жинап, елді жинап, мына таудың етегіне барып, сол жерде таудың етегінде сай бар, сайға барып, сол жерде мал сойып, ет асып, Наурыз көже дайындап, не қылып, соның күні күрес болады, жаңа байға болады, ана мұны бол. Сондай нелерді біз бала күнімізден бері көріп келе жатырмыз. Кейін бір вақыттарды бұл үзіліс болып қалды. Ұлы күні өз Наурыз құтты болсын, ұлыс оң болсын. Франция
Азиядағы ең үлкен диаспора Парижде. Мұнда Түркиядан қоныс аударған 300 қазақ отбасы бар. Олар әдетте ұлыстың ұлы күні наурызды үйлерінде қарсы алады. Жансұлу Дүйсінәлі, Әлия Сыздықова, Бекхан Типсаев, Хабар 24, Париж, Франция. Олыстың ұлы күні Мәскеудегі ұлттар үйінде де тойланды. Онда келушілер киіз басып, ұлттық астың сан түрін әзірледі. Ұйымдастырушылар осылайша биылғы бағдарламаны бұрынғыдан өзгеше дайындауды жөн санадық дейді. Ұлттық тағамдар, ән мен би, қолөнер туындылары. Дәл осылай Мәскеудегі ұлттар үйі күн мен түннің теңелуін атап өтті. Бірнеше диаспораның өкілдері бірігіп, қонақтар үшін мерекелік шеберлік сағатын ұйымдастырды. Қырғыздар киіз басу мен құрғақ көрпе тігуді үйретсе, әзербайжандар ұлттық биін биледі. Қазақтар бауырсақ пісіріп, наурыз көже дайындады. Тепло свое вот родное что-то. Мұнда тұратын қазақтар аса күтеді бұл мейрамды. Үйткені тұрған жерден алыс өмір сүріп жатыр ғой. Сондықтан да аса маңызды мейрам болып есептеледі. Мәскеудегі ұлттар үйі наурыз мерекесін биыл 15-ші мәрте тойлап отыр. Московский дом национальности мы делаем. Біздің ұлттар үйі бұл мәселені отбасылық мейрам ретінде ұйымдастырды. Мәскеуліктер дәл осы наурызда түркі мәдениетін жақынырақ тани түседі. Себебі мұнда әр елдің салт-дәстүрі көрсетіледі. Ұлттық тағамдар ұсынылады. Сондай-ақ ән тыңдап, би билеп, қолөнер туындыларын тамашалай алады. Мерекені тек мәскеуліктер ғана емес, шетелден келген қонақтар да қызықтады. Америкалық Джим Тилтон көп уақыт Қырғызстанда тұрған екен. Сол себепті наурызға отбасымен бірге дайындалады. Мен сіздерді наурыз менен құттықтаймын. Алла, Құдай сізге ақпатасын берсін. Осылайша Мәскеудегі түркі тілдес диаспора өкілдері жылына бір рет бас қосып, атаулы мерекені бірге атап өтеді. Дәурен Ақашұлы, Дана Нұржан, Александр Любителев, Хабар 24, Ресей. Осы мерекеге орай жаханның түкпір-түкпірінен келіп жатқан құттықтау тілектері әлі толастаған жоқ. Қазақстан халқының Шевченко атындағы Украина ұлттық университетінің ректоры Леонид Губерский құттықтады. Профессор философия ғылымдарының докторы, Украина Қазақстанды өзінің сенімді серіктес деп біледі. Қос мемлекеттің тарихи байланысы да тереңде дейді. Поздравить дружественный нам народ Казахстана. Біз Қазақстан халқын Наурыз мерекесімен құттықтаймыз. Елге ыстық сәлемімді жолдағым келеді. Украина мен Қазақстанның тарихы ортақ, тамыры тереңде жатқан мемлекет. Байланыс артып, достығымыздың бекем болуын тілеймін. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.